Астана балет театры алғаш рет әйгілі Шылкунчик балетін қояды. Өнер ұжымы 22-28 желтоқсан аралығында 8 қойылым жоспарлаған. Астана балет осы орайда алғаш рет көрермендер үшін 3 актілі балет ұсынғалы отыр. Ал билеттер бір ай бұрын сатылып кеткен. Театр әкімшілігіне тіпті қосымша сатылым күнін белгілеуге тура келді. Негізі Шылкунчик балетінің қойылымын Қазақ ұлттық хореография академиясының ректоры Алтынай Асылмұратова дайындаған. Спектакльге 200-ден астам өнерпаз қатысады, олардың көбі балалар. Оның үстіне ерекшелігі бүкіл мына жасалып жатқан сахнадағы декорация. Жұмсақ декорация дейміз, ауыр декорация дейміз. Оның үстіне реквизит дейміз. 268 реквизит. Солын бар біздің мамандардың өздері жасап атыр. 215 костюм. Оның бәрін біздің тігінші соны өздері тігіп атыр.